Отандық марафоншы 57 градус ыстықта 250 шақырымды жүгіріп өтті. Еренғайып Қуатайұлы бұл жолғы сапарын 6 күнде аяқтаған. Ол жүгіріп өткен Намибия өлкесі Африка ғана емес, әлемдегі ең ыстық шөлдердің бірі. Намибия шөлі ел арасында өлім жолы деп аталады. Бұл Африка ғана емес, әлем бойынша да ең ыстық әрі кәрі шөлдердің бірі. Марафоншы Еренғайып Қуатайұлы осы шөлде 250 шақырым жолды жүгіріп өткен, ал күн болса 57 градус ыстық. Сөйтіп жерлесіміз осы жарысқа қатысқан 150-ге жуық адамның арасынан жалпы есепте 5-ші болып келді. 47 мемлекеттен 147 адам қатысты. Сол финишке 22-23 адам жете алмай қалды. Үшінші күні өте ыстық болды, 57 градус ыстық болды. Соған шыдамай көп адам шығып қалды. Ең үлкен адам 75 жастағы Жапон азаматы болды. Ақсақал. Бірақ өкінішке қарай сол 57 градусқа шыдамай өзі шығып қалды. Еренғайып бұл жарыста 10 келі жүкпен жүгірген, 6 күн бойы ішетін тамағыңды көрпе жастығыңды арқалап жүгіру оңай болмады дейді марафоншы. Көрпе жастық, спальмешок, 6 күн жейтін тамақ, керек жарақ заттар болады, арнайы талап етілетін. Солардың бәрін су, бәрін көтеріп жүгіресіз, шамамен бір 10 килограмм жүк болады арқаңызда. Сосын әрбір 40 километр сайын шатыр болады, лагерь. Сол ұйымдастырушылар тігеді, ұйымдастырушылар тек суық су, ыстық су береді. Ыстық сумен тамақ ішесіз, алып жүрген, суық суды жолда ішесіз. Еренғайып Қуатайұлы бұл спорт түрімен 40 жасында толықтай айналыса бастаған. Былтыр Америкада 6 мейджор марафонды 3 сағат ішінде жүгірген алғашқы қазақстандық атанды. Ол дайындық кезінде бір күнде 80 шақырым жүгірген кезде болғанын айтады. Еренғайып шөл даладағы марафонға қатсам деп шешім қабылдаған кезде мен қарсы болдым. Барынша оны көндіруге тырыстым. Өйткені бұл қауіпті әрі қиын марафон. Оған үлкен дайындық қажет. Бірақ ол алған бетінен қайтпады. Үздік атанғанына мен де қуаныштымын. Марафоншы мұнымен тоқтап қалмақ емес. Әлемдік додалардың қай-қайсына да олжа салуға дайын. Зарина Қап, Ақылбек Есімсейітов, 24 кезет.